жалын жастар арысындар. Е, достар, мың жылдық тарих бар Нюшаның өзін қазақша өлең айтып жүрген Алматы қаласында оқып жатырмыз. Достар, бүгінгі ойынға барлықтарыңыз қоғамдық көлікпен келген шығарсыздар. Осы КВН-ді қоғамдық көлік деп алсақ та болады. Ішінде ылғи адамдары толы. Көп сөйлейтін кондуктор бар. Міне жүргізуші. Ал қазылар алқасы ше? Ал қазылар алқасы болса дөңгелек. Олар неге дөңгелек? Өйткені бізді алдыға да сүйрейтін, артқа да сүйрейтін осы кісілер емес пе? Достар, осы залдың жартысы бірінші курсташа. Өздеріңіз көріп тұрғандай бізде бірінші курстың студенттеріміз. Жігіттер, оқуға түскен кезде барлығымыз бір ауыздан келістік қой, бесінші жатақханаға тұрамыз деп. Иә. Келістік. Бірақ та енді жатақханадан үш күннен шықтық барлығымыз. Көкелерімізде неге шығып кетті бұлар үш күннен жатақханадан деген сұрақ тұрған шығар. Барлығы неге шыққанымыздың барлығы мынаның кесірінен ғой. Бүткіл жатақханада бұтовкадағы тамақтардың бәрін ұрлап, ақыры 9 комнаттан қыздарына арыз түсіп бізді жатақханадан шығарды. Бірақ енді қазір жағдайым жақсы, керемет. Бір бөлмелі пәтерде тұрып жатырмыз. Алматыда қабыл айтады, өтірік айтады. Қыздар арасынан бақылаушы болма, не ол біздің дәрежемізді түсіріп? Біз бір бөлмелі емес, екі бөлмелі пәтерде тұрамыз. Екі бөлмелі пәтерде тұрамыз. Сен тұрып жатқан жерді мұнда бөлме демейді, білесің ба? Еліне дейді. Сен тұрып жатқан жерді мұнда баны дейді. Сен не қылып тұрсың? Сен тұрып жатқан жерді мұнда балкон дейді ғой, білесің ба? Ойынның басталғанда шмит болды. Білесің, иә? Қайда кешігіп жүрсіңдер екеуің? Ауыл базарында болдық. Қайда? Ауыл базарында. Осы орын тағы өтпей алдың ба? Факультетінде оқиды деп менсінбей отырған шығарсыңдар. Бәлкім осы біздің арқамызда печат өретші отырған шығарсыңдар. Достар, Гетбакта оқыса да адами әңгіме айта алатын Алматы жастары. Мәәә. Қой, бұл жігіттің ондай жоқ еді ғой. Қандай достар. Адами әңгіме айта алатын Алматы жастары. Біз бастаймыз.